Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай өте жұмсақ әрі дәмді, күмпиіп пісетін шайға кекс дайындадым. Және де барлық үйден кездесетін азық-түліктен жасалады. Жасалу жолы оп-оңай. Және де описанияға барлық қажетті заттардың мөлшерін жазып кететін боламын. Жұмыртқаға ертілген сары майымызды құйып, одан кейін қанттың орнына сгущенканы құйып, жақсылап миксермен немесе блендермен араластырып аламыз. Ұнға қопсытқышты салып дайындап қойдым. Оларды да салып, шетінен араластырамыз. Осы жерде духовкаңызды бірден дайындап жатқанда алдын ала духовкаңызды қосып дайындап қойсаңыздар болады. Мінекей осындай бізде масса пайда болады. Мен оған мейізді қосып жасадым. Негізі өздеріңіздің қалауларыңызша сгущенка, шоколад немесе орехтерді қоссаңыздар да болады. Менде осындай кекстардың формасы, соған 2 ас қасықтан салып дайындап жатырмын. Негізі өздеріңізде қалаған басқа силиконды формаларыңыз болса салып жасай берсеңіздер болады. Духовкада 180 градуста 30 минутта пісіріп аламыз. Мінекей біздің кекстеріміз дайын болды. Үстінен жай ғана мен сахарный пудраны сеуіп, әсемдеп қойдым. Өте қарапайым әрі дәмді кекс деп ойлаймын. Ортасы толықтай пісті. Сіздерге де кеңес беремін, жасап көріңіздер. Күнделікті шайға жасауға болады. Өте дәмді болып шығады. Ал достар, видео ұнаса лайк басып, тіркеліп және қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Сіздердің әрбір басқан лүпілдеріңіз мен үшін маңызды. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.